Шах Сейітқұл 30 үйлі тобырымен жұрттың тегіс аттаныс барымтасы бар уақытта бұл 30 үй кедейді қалай етсем байытып, халық қатарына қосамын деп ойға қалды. Сауда етуге мал жоқ, барымта мен мал алсам, бір күндерде жау да бізден қуып алады. Ақырында бұрынғылардың айтып кетуінше, жортуыл басы жолда қалса керек. Соның бәрінде шамалап қарап, ақыр бір қиялға түсіп, Сейітқұл әуелі мекен еткендей бір орын іздеді. Көп жерлерді кезіп жүріп, ақырында Торғай маңындағы Қабырға деген өзен судың бойына тоқтады. Мына жақта Үргеніш, Қоқаннан, мына жақта Қалмақтан Шедірек, және жаманшылық болса, Қалың Қыпшақ деген руға жақынырақ екен деп, сол жерді ұнатып қайтқан соң, қысты өткізіп, жаздың жылы уақытында кедейлерді жалаңаш жалпы көшіріп, Қабырға бойына алып келді. Сейітқұлдың бір ағасы бар еді. Жол жүріп ұрлық барымтан әдет еткен. Інісінің қанша айтқан ақылына болмай, 3-4 үймен жалғыз-ақ сол көшпей ескі орны Түркістан жағында қалды. Қабырғаның бойына келген соң, Сейітқұл қолына кетпен алып, 30 үйлі кедейіне де кетпен беріп, жер тегістеп егін егуге кірісті. Түркістан жағында көрген үлгісімен судан арық қазып шығарып, егінге су жіберді. Егін піскен соң орып, жиып алып, артығын төңірегіндегі көшпелі елге сатып, мал етті. Жаңа мекен еткен жеріне орныққан соң, Сейітқұл егінді жылдан жылға күшейтіп, арық басына шығыр салып, суды шығырмен айдап, астықтың ол күнде бидай, тары, арпа егеді. Артығын төңіректегі елге, малға айырбастаумен бұлардың малдары көбейіп бай болды. Мұны көріп, әрбір көшпелі елдегі жарлы жақыбайлар да келіп, Сейітқұлға қосылып келіп, 5-6 жылда Сейітқұл елі деген 400 үйге таянды дейді. Хош, Сейітқұлдың өзі де жиылған қалқыда малдары көбей бай болды. Ел жиылып, Сейітқұл жұрт ағасы болды. Енді сол жұртының адал бейнет, табанет, маңдай терімен тапқан дәулетін аңдыған жаудан, ұрыдан, даладағы бөріден сақтаудың қамын ойлап, уайымға қалды. Солардан сақтану үшін Сейітқұл жұртын жиып кеңесіп, судың бір қолайлы жеріне шымнан биік қорған салдырды. Малдарына реттеп, бақташы, қару-жарақты қаруыл шыңдауыл жүргізді. Бұлардың бұлайша бір ауызға қарап бекінген халық екенін байқаған соң, малға қызыққан сырттағы көшпелі халықтар батып келе алмады. Бұл жағынан көңілі тыныш болған соң, Сейітқұл енді Бұхара, Қоқанға мал айдатып, ол кенттерден қазақ қолда әртүрлі табар алдырып, жылда егін піскен уақытта манағы Сейітқұлдың ағасы аттан үсті-сүспен жұрттың малын ұрлап бай боламын деп жүргенде, Қоңырат жағында қолға түсіп, кім екені де белгісіз біреу өлтіріп кетіпті. Қалған мал жанын ұрының малы деп, Түркістан әкімдері талап алып, жамағаттарын Сейітқұл көп жылдар іздеп таптырып қасына алыптымыз. Сейітқұл құрметті Тілеу Сейдалин сұлтанның айту бойынша 1830 жылдарды өтіптіміз. Сол данышпан кісінің ақылымен егінді әдет еткен халық Қабырға суының бойында әлі көп. Жарлы болып бөтен кәсібі жоқ кісілер Торғай жағында дереу егінге айналады. Ерінбей азаптанса, бірнеше жылда түзеліп, халық қатарына қосылады.